Атырау облысында жас әйел даладағы дәретханада босанып, шақалақты сол жерге тастап кеткен. Жантүршігерлік жағдай Индер ауданының орталығы Индербор кентінде болды. 31 жастағы әйел үйінде босанып қалып, сәбиін әжетханаға лақтырған. Шақалақтың ыңғайлаған дауысын көршісі естіп қалып, жедел жәрдем шақыртқан. Сәтін салғанда жаңа туылған сәби дін аман. Индер ауданында 3 қазан күні сағат 12:00 шамасында жүзек операторына әжетханада шақалақтың жатқандығы туралы хабарлама берген. Оның нәтижесінде қазіргі таңда шақалақ табылды, күдікті азаматша да табылды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Өз баласынан жерген көкек ана 90-шы жылы туған Индербор кентінің тұрғыны, аудан орталығындағы өнер мектебінде еден жуушы болып жұмыс істейді екен. Алайда әріптестер оның аяғы ауыр екенін осы күнге дейін білмедік деп отыр. Тіпті өзде жүктілігін толғағы келгенше туыстарынан жасырып келген. Бұрын тұрмыс құрмаған күдіктінің 10 жасар қызы бар болып шықты. Ал әжетханада дүние есігін ашқан ұл бала қазір дәрігерлердің қатаң бақылауында. Бала қақ ортаға түскенде сіңіп кетермес, ол бала ана түскенде арға қарай түседі. Сосын жаңа акушерканы екі аяғынан ұстайды да, акушерка төмен ямаға жүреді, төмен ямаға жүріп баланы алып шығады, баланы жуындырып, енді гипотермия 30 градусқа келеді, сосын жайлап-жайлап обогревать етеді, жайлап-жайлап постепенно болмаса болмайды ғой.